сегодня первый раз участвовал в сетевой олимпиаде ниша по толстому молоку. Сегодня я получил очень большой опыт. Мне игра очень сильно понравилась. Толстый молоко очень тяжелая и логическая игра. Она считается одной из самых тяжелых игр Казахстана. Сегодня также мои соперники были очень сильные, но я все-таки смог победить. Бұйыл жерлік спартакиадаға екінші қатысуым әсер өте керемет болды. Барлық қарсыластардың өте мықты ойнайды екен. Мен тоғызқұмалаққа 9-10 жасымнан бастап қатысып бастадым. Тоғызқұмалақ бұл адамның логикалық және математикалық ойлау қабілетін дамытатын ойын түрі. Барша спартакиада қатысушыларына сәттілік тілеймін.